Жамбыл облысының тұрғындары таза ауыз сумен және табиғи газбен 2025 жылы толығымен қамтылады. Бұл туралы энергетика басқармасының басшысы Құдайберген Құрғанбаев айтты. Аймақта ауыз су, табиғи газбен қамту, жылу энергетикасы және тұрғын үй жөндеу бағытындағы 133 жоба жүзеге асырылады. Бұл мақсатта 38 миллиард теңге қарастырылған. Яғни, қаражат өткен жылмен салыстырғанда 39,2% артық қарастырылып отыр. Аймақ басшысы Нұржан Нұржігітов жауаптыларға қазына қаражатын тиімді жұмсап, жобалардың сапалы жүзеге асыру қажеттігін ескертті. Қазіргі таңда облыстағы 371 елді мекеннің 90%-ға жуығы, 4 қаланың 91%-ы орталықтандырылған ауыз сумен қамтылған. Қалалар маңындағы тұрғын алғаптарға алдағы 4 жылда кезең-кезеңмен су құбыры тартылады. Бұдан бөлек биыл орталықтандырылған ауыз сумен қамтылмаған 69 ауылдың 33-іне құбыр тарту құрылыс жұмыстары басталмақ. Осылайша 25 ауылға жыл соңына дейін су беріледі деп жоспарланған. 27 жылдың қорытындысы бойынша біз Тараз қаласын 94%-ға жеткізетін боламыз. 23-ші жылы 98, және де 24-99%, 25-ші жылы толыққанды біз көрсеткіштерге қол жеткізетін боламыз. Проблемалық мәселе бұл Шу және Тараз қалаларындағы 7 тұрғын алқабының біз тез арада жобалық сметалық құжаттамасын әзірлеуіміз керек. Соның нәтижесінде ғана біз осы жоспарды орындайтын боламыз. Негізгі жұмыстар кейінге қалдырылмай, таяу жылдары атқарылуы тиіс. Ол үшін 15 жобаның құжаттамасын дайындауға бүгіннен кіріскен жөн деген әкім, 2025 жылға жұмыстардың мейлінше ең аз көлемін қалдырып, толығымен аяқтауға күш салуға жеттігін айтты. Мынау жоспар анау 99-100% деген максимально біз биыл жыл жұмыс істеп, тек қана жобаланысып отыруымыз керек, ақша сұрап отыруымыз керек. Негізгі жұмыстың бәрі көбісі 24-те басталды, 25-те аяқталды. Жиында тұрғындарды табиғи газбен қамту мәселесі де айтылды. Бүгінде облыс тұрғындарының 88,6% табиғи газға қосылған. Халық саны 200-ден аз ауылдарды қоспағанда 2025 жылы көрсеткіш 100%-ға жететін болады. Нақтылы кезеңде 44 елді мекенде газ құбырларының құрылысы жүргізіліп жатыр. 6 елді мекен бойынша жобалау сметалық құжаттар әзірленген. Ол республикалық бюджеттің нақтылауына ұсынылыпты. Ал 22 елді мекенге аудан әкімдіктері тарапынан жобалық сметалық құжаттама әзірленуде. Облыстағы 28 елді мекенде халық саны 200-ден төмен болуына байланысты газдандыру мәселесі кейінгі жылдарға қалдырылып отыр. Десе де облыс әкімі болашағы бұлыңғыр ауылдар деген ұғыммен келіспейтінін айтты. Билік басындағылардың өздері бұлай жасап, инфрақұрылым тартудан бас тартып жатса, басқалары не істемек? Біз бір уақытта газды шешуіміз керек. Біздің позиция сондай болу керек. Біздің егер біз мына позиция біз айтып отырсақ, онда мердігердің позиция не болады? Қайтадан қарастыру керек. Аймақ басшысы ауылдарға ауыз су, газ тартқанда құбырларды көшелермен жүргізу жұмыстары алдағы жобаларда міндетті түрде қамтылу керектігін міндеттеді. Яғни көгілдір отын тұрғындардың аулаларына дейін жетуі тиіс. Әйтпесе 350-400 мың төлеп құбыр тартуды екінің бірінің қалтасы көтере бермейді. Бұдан бөлек әлеуметтік осал топтағы отбасыларға бұл тұрғыда қолдау көрсетіп, демеушілік шараларын ұйымдастыру жолдарын қарастыруды тапсырды. Сондай-ақ газ тартылған ауылдардағы әлеуметтік нысандардың жылыту жүйесін көгілдір отынға көшіру жұмыстарында кейінге қалдырмау қажеттігін баса айтты. Біз мәселелерді анықтап қана қоймай, оның тиімді шешу жолдарын да ойластыруға міндеттіміз деп түйіндеді облыс әкімі. Айгүл Тілеуханқызы, Ермек Кеншімбек, Азат Байтемір, Жамбыл Ньюс.